Баршаңызға сәлем достар, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай бір жасағаннан шығатын өте дәмді әрі дастарханыңыздың сәнін келтіретін баклаваның рецептімен бөлісетін боламын. Видеоны қарамас бұрын менің арнама тіркелмеген болсаңыз тіркеліп алыңыздар. Ең алдымен ыдысымызға жылы суымызды құямыз, үстінен тұзымызды, қантымызды, жұмыртқамызды және де сұйық майымызды құйып, үстінен електен өткізілген ұнымызды салып, жұмсақ етіп қамыр илеп аламыз. Қамырымызды илеп 10 минутқа тындырып қоямыз. Дайын болған қамырларымызды 3 бөлікке бөліп, жайып аласыздар. Қамырымыз өте жұқа болу керек. Міне достар, қамырды жайған кезде қамырдың астынан осылай қолымыз көрініп тұратындай жұқалықта болу керек. Міндетті түрде өте жұқа етіңіздер, сонда баклаваларыңыз өте дәмді шығады. Жайып болғаннан соң қамырымызды осылай оқтауға орап аламыз. Оқтауға орап алғаннан соң екі жағынан қамырымызды осылай жинаймыз ортаға қарай. Енді жиналған қамырымызды видеода көрсетілгендей етіп, ұзыннан созып ашамыз. Бірақ жаймаймыз, жинап, осылай жиналған күйінде ашу керек. Енді қамырларымыздың екі шетін ашып, ортасын осылай жинап аламыз. Үстіне менде грек жаңғағы, сіздерде жер жаңғақ, грек жаңғағы болса бірге қосып араластырып салсаңыздар да болады, немесе қандай жаңғақ бар, сол жаңғақпен жасасаңыздар болады. Осылай жаңғақтарымызды қамырдың үстіне арасын ашып отырып салып аласыздар. Енді екі шетіндегі қамырды ортаға қарай үстіне жауамыз. Осылай екі жағынан жауып аласыздар. Және осылай арасы ашылған жерлерін қолдарыңызбен жинап, пышақпен кесіп аласыздар. Баклаваның жасалу жолы негізі өте оңай достар, ешқандай да қиындығы жоқ екен. Мен осы рецептпен баклаваны алғашқы рет жасап көрдім, және бір жасағаннан менде өте жақсы шықты. Сол үшін қорықпай жасай берсеңіздер болады. Кесіп алған қамырларымыздың екі шетін осылай түйіп аласыздар. Және қамырды аударып, осылай үстіңгі жағын жайып қоясыздар. Міне, бізде осындай болып шығу керек баклаваларымыз. Барлық қамырларды осылай екі шетінен түйіп аласыздар. Және астын үстіңгі бетін аударып аласыздар. Түйілген баклаваларымызды формамызға орналастырып аласымыз. Бетін жауып қоямыз, пока біз екі тестамызды жайып алғанша. Екінші тестамызды да жайып алдым. Міне оны қарасаңыздар, тоже осындай жұп-жұқа болу қажет. Бұның үстіне жаңғақтарымызды сеуіп аламыз. Екіншісін кішкене басқаша түйдім. Осылай бүткіл жаңғақтарымызды үстіне сеуіп аламыз. Енді оқтауымызды алып, қамырымызды ораймыз. Қамырымызды оқтауға ораған соң
Бірінші тестада жасағандай осылай ортаға жинап аламыз. Жинап алдық, енді оқтауды шығарамыз. Осылай гармошка сияқты болып тұру керек. Енді дәл осылай формамызға орнатып аламыз. Егер сіздерде оқтаудан жіңішке нәрсе болса, онда тіптен жақсы болады. Сол нәрсемен ораңыздар. Міне мен үш тестамызды да орап түйіп алдым. Енді ұзыннан жайған қамырымызды, түйген пахлавамызды осылай кесіп аласыздар. Енді үстіне сары майымызды ерітіп, пахлаваларымыздың үстіне жағып шығамыз. Және де қызып тұрған пеште 180 градуста 30-40 минутта пісіріп аласыздар. Біздің пахлаваларымыз дайын болғанша сиропты дайындаймыз. Судың үстіне қантымызды салып, осылай қайнатып аламыз. Біздің пахлаваларымыз пісті міне. Енді үстіне сразу қайнап тұрған сиропымызды құйып аламыз. Сонда біздің пахлаваларымыз жұмсақ болып шығады. Егер сіздер қытырлақ болғанын қаласаңыздар, онда сиропты суытып барып құйсаңыздар болады. Сәндік үшін үстіне фисташка сепсеңіздер болады. Егер үйде жоқ болса, мен сияқты жаңғақты үгітіп сеуіп қойсаңыздар болады. Біздің пахлаваларымыз дайын, ұсына берсеңіздер болады достар. Видео ұнаған болса, лайк басып, комментарий қалдырыңыздар, және менің арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.